Ассалаумағалейкум, менің атым Ертай Қуанышып. Бүгінгі видеода мен осы жиналған бірнеше біраз сұрақтарға жауап беремін. Енді бұл сұрақтарға текстовый түрде астынан ответит арқылы жазғаннан немесе оларға енді жеке-жеке видео түсіруге де келмейді. Әрине, кейбір сұрақтарға бір жақсы идея туындап, сондай кезде жеке видео түсіруге болады, бірақ кейбір шағын сұрақтарға дәл осындай видео арқылы мен жауап беретін боламын. Енді соңғы уақытта жиналған мен біраз сұрақтарға жеке-жеке жауап бере кетейін. Енді біріншісінен бастайық. Бұл жерде былай жазған екен: Python C++-тан, енді сұрақ емес, кейбір сұрақ емес, бір сондай өтініштер болуы мүмкін, соларға да жауап беремін. Python C++-тан программаларын қазақша түсіндірші. Мен қазір сайт болсын, басқа бэкенд болсын, оларды көбіне Python-да жазуға тырысам, әрине Python-мен айналысам. Соңғы кезде бұрын PHP-де жаздым. Ал енді C++-пен мүлде айналысқан жоқпын. Соңғы рет бір 3 жыл бұрын ба, 4 жыл бұрын ба бір рет қарап көргенім бар C++, C#. Мен оны ол бойынша маман емеспін. Ол бойынша мен видео жасамаймын. Әрине, алдағы уақытта үйренуім де мүмкін, бірақ енді рас тұрғанда, білмеймін, расты қарауым мүмкін әрі кетсе. Так, енді бағдарламалау тілдеріне информация ретінде видео шығарыңызшы. Мысалы, Python-мен нақты не жасалғаны, жасауға болатыны туралы дейді. Егер сізге жай ғана Python керек болатын болса, мысалға мына YouTube-ты қараңыз. Мына YouTube Python-да істелген. Соның ішінде менің естуім бойынша мен қолданатын Django деген фреймворк арқылы жасалған. Себебі Python-мен бірден сіз мысалға сайт істей алмайсыз. Істеуге болады әрине, бірақ қиын. Сондықтан фреймворк қолданылады. Соның ішінде Python, Falcon, Flask деген түрлері бар. Әрине, басқа да түрлері бар, әркімнің қолданысына қарай. Енді Python-мен сайт істеуге болады. Бэкенд жазуға болады, машиналық оқыту, нейронды желі, жасанды интеллект, жалпы қазір қандай мықты сала бар, соның ішінде міндетті түрде Python жүреді. Сондықтан егер сіз Python-ды білетін болсаңыз, онда біраз дүние істеуге болады. Тіпті компьютерлік программа Windows-қа, macOS, Linux, одан қосымша әртүрлі мобильді қосымша жасауға болады, тіпті керек болса. Жалпы Python-ның мүмкіндігі өте жоғары. Ал енді басқа программалау тілдері болатын болса, мысалға Kotlin, PHP, JavaScript, оны жеке интернеттен қарасаңыз болады. Әрқайсының өзінің жеке мүмкіндіктері бар. Мен Java және HTML тілдерін білемін, енді қалай сайт құрастырам деп ойланып жүрмін. Ол үшін бір программа керек пе? Болса қандай, осы туралы видео немесе маған не істеу керек екендігін айтсаңыз болды дейді. Егер сіз қандай да бір программалау тілін білетін болсаңыз, енді бірақ онымен қалай сайт істеуге болатынын білмейтін болсаңыз, демек ол программалау тілін сіз білмейсіз деген сөз. Мысалға мынадай. Егер мысалға мен PHP-ді білсем, білем деп ойласам, бірақ мен онымен сайт істей алмасам, демек мен PHP-ді білмеймін деген сөз. Мына жерде де солай. Егер сіз мыналарды білетін болсаңыз, бірақ сайт істей алмайтын болсаңыз, онда толығырақ үйрену керек. Енді бұл жерде мынадай нюанс бар. Бұл жерде Java деп жазылған. Енді Java деген программалау тілі, бұл қайсы екен маған түсініксіз. JavaScript деп жазғыңыз келген шығар мүмкін. Java да бар, әрине Java да Spring Framework бар, енді көптеген бұрын салаларда қолданылды, мен өзім жұмыс жасап көрген жоқпын, сонымен сайт істеуге болады. Егер Java болса, Spring Framework-мен жұмыс жасайсыз. Қосымша енді ыңғайыңызға қарай басқа да фреймворктарды қараңыз, сол арқылы сайтты жасауға болады. HTML тілімен Java-ны салыстыруға келмейді. HTML ол жағына гипертекстік белгілеу тілі. Java деген программалау тілі. Сіз мысалға оны серверді істесеңіз болады, мысалға сайт болатын болса, блок болатын болса, блокты сақтауды басқан кезде деректер базасында сақтайтын етіп жасауға болады. Жалпы сонсыз сол сияқты көптеген мүмкіндіктер бар. Мен өзім Java-мен жұмыс жасадым, бірақ енді онымен мен сайт істеген жоқпын. Мобильді қосымша қазір Kotlin-де жазам толығымен. Енді ол жағында қарастырсаңыз болады. Kotlin-нің өзінде Ktor деген фреймворк бар. Енді Google оны соңғы кезде біраз рет айтты. Мүмкін алдағы уақытта сонымен бэкенд жазу жағында біз қарастыруымыз мүмкін. Әрине, егер сондай танымал болатын болса, мен оны да қарастырып көремін міндетті түрде. Так, ассалаумағалейкум. Мына сайттың защитасын тексеріп көр дейді. Мына мемлекеттік сайт, мен бір рет қарап көрдім. Мемлекеттік сайттардың жалпы онымен айналысатын жай ғана простой разработчиктер емес, опыты бар команда. Көбіне сондай, бірақ енді олда дәл взломат етілмейді деген сөз емес. Сосын мынаны ескеруіміз керек. Қандай сайт болса да, рұқсатсыз оған взломат етіп, ішіне кіріп көру ол дұрыс емес.
қандай да бір қатен случайын байқап қалдыңыз ба, немесе байқадыңыз ба, соны админдеріне айтуыңыз керек. Ал мемлекеттік жобаларға лучше тиіспей қойған дұрыс. Қате табатын болсаңыз айтыңыз, ал енді оны взламать етіп, оны бір уақыт құртып не керек? Мынаны мен тек бір ақ рет қарап көрдім. Егер глубокий анализ жасайтын болса, глубокий түрде былай тексеретін болса, әртүрлі инструменттермен, онда әрине белгілі бір деңгейде қателер шығады. Кез келген сайтта қате шығады. Әлемде жалпы практически взломать етілмеген сайт жоқ, барлығын әйтеуір хакерлер бір жерінен глюк табады. Так, WordPress пен сайт жасаймын, бірақ бағдарламалау тілдеріне ешқайсын білмеймін, қай тілден бастаған дұрыс, видео көп қараймын, бэкенд жағын үйренсем деп едім, қандай кеңес бересің, көмегің болса қабылдаймын дейді. Егер WordPress-ті білетін болсаңыз, әрине WordPress арқылы сайт жасауға болады. Мысалға менің блогымда қазір WordPress-те тұр, бірақ оны мен алған кезде просто шаблонды ала салған жоқпын. Мен PHP-мен оны өзімнің блогыма дизайн сызып, оны версткалап, өзім тосын PHP-мен жа WordPress-тің API-ына сай мен программировать етіп қойдым дәл солай. Сондықтан WordPress-те жақсы жүйе, ешқандай программистің көмегінсіз сайт жасауға болады. Және интернеттегі сайттардың 36% осы WordPress платформасында жұмыс жасап тұр. Дәл осы видео түсірілген уақытта. Солардың өздерінің сайттарына жазып қойған. Дәл солай деп. Ал енді сайт жасау үшін болса программалау тілдері, онда Қазақстанда танымалдары, жалпы Қазақстан емес, осы СНГ аймағында танымалдары, ол PHP бар. Жалпы сайт жасау үшін қолданылатындар олар. Ең танымалдар PHP, Python, Node.js пен істеледі. Қосымша әрине жаңа айтып кеткенде Spring Framework қолданылуы мүмкін, немесе .NET разработчиктер бар бізде. Бірақ енді менің ұсынатыным, мен қазір өзім қолданатыным, ол Python-ды қолданам мен. Бүкіл сайттарымды мен қазір Python-мен жазып шығып жатырмын. Жаңа айтқан мысалы WordPress-тегі блогымда ertai.kz деген, оны қазір мен Python-мен бэкендті жазам. Не сіз айтып кеткендей, одан кейін фронтендті Vue.js пен жазам. Сізге үйрену керек ол не PHP, немесе Python. Мен сол екеуімен жұмыс жасап көрдім, сондықтан соны айта аламын. Бірақ енді PHP-ге қарағанда Python ыңғайлы. Сондықтан синтаксисі де өте оңай. Python-ды үйреніңіз. Python-ның ішінде сайт жасау үшін Django деген фреймворк бар. Өте сондай жеңіл, анау деген, анау мен сайт істеу деген өте оңай тіпті. Дайын админка, дайын модульдер, дайын әртүрлі өте сондай пайдалы функциялар бар. Қиын дүниені тезірек тез істеп тастауға арналған ол. Соны қолданып көрсеңіз болады. Бэкендте отырғанымыз сайттың біз көрмейтін жағы. Мысалға айталық, сіз мысалға блог сайтыңыз бар. Сол кезде сіз блогта атын тақырып жазасыз, текстті жазасыз, сақтау дегенді басқан кезде ол бір жаққа кетеді. Ол жақта ол оны алып бір жаққа тағы бір жерге сақтайды. Оны сақтаумен айналысатын әрине бэкенд. Сол бэкенд деп аталады. Так. Компьютерді толық меңгергенсіз дейді. Мен компьютерді толық меңгермегенмін. Жалпы программистің жұмысына компьютерді мықты меңгеріп керек емес. Енді программистің жұмысы просто компьютерді қосады, код жазатын редакторды ашады. Мысалға осылай. Одан кейін программа жазуды бастайды. Ал компьютердің ішін жақсы біліп, компьютер маманы болып керек емес. Енді бізде программист деп жалпы компьютерді жақсы білетін адамды айтады. Негізі олай емес. Программист деп программа жазатын адамды айтады. Егер сіз компьютерді мен жұмыс жасап жатқаныңа 30 жыл болатын болса, бірақ программа істей алмасаң, онда сен программист емессің. Кез келген адам мен программистмін десе, айтыңыз, сен қандай тілде программа істейсің деп. Ешқандай десең, онда ол ешқандай программист емес. Так, ағылшын тілін қалай үйренуге болады? Мен өзім ағылшын тілін білмеймін. Ағылшындармен сөйлесе алмаймын. Ағылшынша түсіндіре алмаймын, бірақ Google-дан бірдеңе іздейтін болсам, мен ағылшынша іздеймін. Енді 80% жағдайда, себебі орысша іздейтін болсаң, басың потолокқа бірақ тиет, ақпарат аз. Қазақша енді, қазақша айтпай-ақ қояйық, ол жағы түсінікті. Сондықтан, егер сондай мақсатта керек болатын болса, мен өзім сол жағын жетілдіру үшін Duolingo деген сервис бар. Осы видеоның астына мен сілтеме тастап кетем, видеоның астында арнайы сілтеме бар Duolingo деген сервиске. Сол жер арқылы интерактив түрде жаңа тегін сервис, сонымен үйренуге болады. Басында простой заттан бастайды, солай-солай, былай-былай кете береді. Дәл сол сервисті үйренуді ұсынам.
Ал енді мен ешқандай курсқа барып көрмеппін. Так, HTML арқылы не құрастырады? Сайт па, программа ма? Екеуінде. Бұрын тек қана сайт құрастырады деп айтатын еді HTML мен. Бірақ қазір HTML арқылы мобильді қосымша, компьютерлік программалар, сайт бәрін құрастырады. Кейбір тіпті танымал программалардың өзі сондай HTML-да істелген. Қазір гибрид деген түсінік бар. Гибридный мобильный приложение. Google-ге жазып көрсеңіз болады. Бұл дегеніміз HTML, CSS, JavaScript арқылы компьютерге, телефонға программа жасайды. Мысалға бізде сондай программалар бар, тіпті танымал компаниялардың өзі сондайды қолданады. Сондайлар тіпті соңғы кезде нативный программалармен солар конкурент болып жатыр. Мысалға сіз телефонға, мысалға Kotlin-мен істейтін болсаңыз, онда ол нативный приложение деп аталады. HTML, CSS-мен істейтін болсаңыз, ол гибрид деп аталады. Екеуі конкурент болып жатыр бір-біріне. Бұрын гибридтің болашағына бір бұлыңғырлау болды, бірақ енді қазіргі кезде соңғы технологияларға қарайтын болсақ, оның рейтингі барған сайын өсіп жатыр, менің байқағаным. Сондықтан HTML арқылы енді программа жазуды да, сайт жасауды да, сайт жасауға да болады. Кали ең жақсысы. Мына жерде мен Linux деген не, программистерге маңызы қандай деген бір видеода Linux операциялық жүйесі туралы айтқан болатынмын. Мен өзім программа жасау үшін тек қана Linux-ты қолданамын. Мына Windows-та мысалға жай ғана менде монтаж жасау, видео түсіру, блог жазу, текст жазу, жалпы Photoshop сондай жұмыстарға арналған. Сонымен қатар Linux-тың сондай көп версиясы бар. Мен қолданатын мысалы Ubuntu бар, немесе Fedora, Debian бар. Мен өзім Ubuntu-ды қолданамын, тек өте басқа версияларында көрдім. Kali Linux-ты да көрдім, одан кейін тағы Elementary OS деген бар және қосымша. Сонымен қатар Linux Mint деген түрі бар. Олардың барлығымен қолданып көрдім. Соның ішінде маған ұнаған Ubuntu, соны қолдануға болады. Бірақ енді менде Kali Linux-ты бар. Kali Linux-тың айырмашылығы ол кибер қауіпсіздік мамандарына арналған. Былай айтатынбыз хакерлерге. Мен оны егер оны қолданатын болсаңыз, компьютеріңіз шынымен ол жерде программа өте көп. Wi-Fi-ға арналған, веб-приложениеге анализ жасауға арналған, реверс инжиниринг, қосымша социальный инжинерияға арналған көп деген программа бар. Жалпы жұмыс жасауға арналған. Егер оны орнататын болсаңыз, компьютеріңіз егер анау мынау болмайтын болса, бір төменде болса, онда кәдімгідей топ етеді. Сондықтан Ubuntu-ды қойыңыз, егер Linux керек болатын болса, Kali Linux оған арналмаған. Kali Linux кибер қауіпсіздік мамандарына арналған қосымша, оны флешкаға немесе басқа бір дискке орнатып қойыңыз, сол кезде дәл солай Kali-мен де жұмыс жасауға болады. Менің өзімде Kali бар, арасында ашып қоямын әрине. Сізге бір қызығушылықтан туған сұрақ. Бір сайтты неше уақытта жасай аласыз? Мына жерде мен жауап жаздым, 1 сағаттан 3 айға дейін деп. Негізі 1 сағаттан кете береді, 1 сағат емес. Одан да аз болуы мүмкін, одан көп болуы мүмкін. 1 сағаттан 3 ай емес, жылдап кетуі мүмкін ол. Сайттың көлеміне байланысты. Мысалға маған біреу айтатын болса, маған YouTube сияқты сайт жасап бер десе. Енді YouTube-тағы тіпті оны қалай жұмыс жасайтын, тіпті YouTube-тың инженерлерінің өзі түсінбейді. Түсінбеуі мүмкін да. Ондайды примерно деп жасайтын болса, жылдан әрі кетуі мүмкін бір адам үшін. Ондай жаса сайттың бітетін уақыты оның технологиясына байланысты. Мысалға сіз дәл бір барлығы екеуі де бірдей бір блокты алатын болсаңыз, оны мысалға бір адам PHP-мен істейді, біреу Python-мен істейтін болса, мысалға Python-мен істейтін адамға жеңілірек сәл. Себебі ол жерде Django фреймворкымен істесе, вообще ол 2-3 есе тез жасауы мүмкін, тіпті одан да тез. Себебі ол жерде дайын инструменттер бар. Және қосымша сіздің оны қаншалықты жақсы білетініңіз байланысты. Қосымша сол сияқты жобаның өзіне тікелей байланысты. Сондықтан мынандай сұраққа жауап беру өте қиын, және лучше мынандай сұрақ қоймаған дұрыс. Егер сосын мынадай да адамдар бар, есіме түсіп кетті, айта кетейін. Маған мысалға Telegram-да болсын, WhatsApp-та болсын жазатындар бар. Сайт жасайсың ба дейді. Мен айтамын, иә деймін мысалға. Сол кезде қанша дейді. Қанша дейді. Ол не техникалық тапсырманы айтқан жоқ, не қандай сайт екенін айтқан жоқ. Мен мысалға ол жерде көріп кел сияқты таба алмаймын. Мен ондай емес, мүмкін сондай адамдар барша, білмеймін енді. Оны таба алмайсың. Сосын ол егер ондай болатын болса, бірден сайт жасату керек болатын болса, бір лайфқа айтайын күшті, техникалық тапсырма жазасыздар, маған осындай сайт керек. Мысалға
автосервистерге арналған агрегатор сайт. Қойылатын талаптар осындай, осындай, осындай. Бүкіл талаптарды жазып қоясыздар. Бір текстке саласыздар. Ана адамға сайт жасайсың ба дейсіз? Иә десе, бірден соны жібересіздер. Міне, мынадай маған сайт керек, қанша болады? Сол кезде ол дұрыс болады. Анау деген шыны керек кейбіреулеріне жауап бергің келмей кетеді. Ұзақ сондай уақыт алады құрылысқа. Мына жерде 1-2 программалау тілдерін үйреніп, компания немесе кішігірім жерлерде жұмыс істей аламын ба? Иә. Бірақ бұл жерде 1-2-3-4 деген сан жоқ. Мысалға, бір компанияға PHP программист керек пе? Болды, PHP-ді білсең болды. Бір жерге Python программист керек пе? Болды, Python-ды білсең болды. Бір жерге Kotlin разработчик керек пе? Kotlin-ді білсең болды. Соның төңірегінде болатын қосымша технологиялар бар. Мысалға, сізді PHP разработчик болсаңыз, демек сіз HTML, CSS-ті білуіңіз керек. Базалық деңгейде болса, JavaScript қосымша. Және қосымша деректер базасымен жұмыс жасай алуыңыз керек. PHP-нің айналасында қолданылатын фреймворктар, IDE, Laravel, мүмкін Symfony немесе Lumen деген сияқты, немесе Scilex, білмеймін енді айтып. Солардың біреуін базалық деңгейде немесе соның біреуімен жұмыс жасауыңыз керек. Және сол сияқты қосымша соның төңірегінде болатын технологиялар бар. Соларды білуіңіз керек. Ол жерде әрине ол бір ғана тілдің төңірегінде болады. Сізді ондай вакансиялар кездестірмейсің. Әр вакансияда бір программалау тілі основной. Енді мынадай тау оқиын. Мысалға PHP-ді, Python-ды, жаңағы Node.js, немесе Kotlin, Java бәрін білу керек деген. Ондай жоқ. Енді ондай жазса, лучше ондай адамнан аулақ жүрген дұрыс. Себебі оның өзі бір есі дұрыс адам олай жазбайды. Кейбір жерлерде нюанс болуы мүмкін. Мысалға PHP-ді қолданады. По желанию деп тұрады. Енді Python-ды білсе плюс болады. Ал білмесе онда ештеңе етпейді. Біз оны жұмысқа аламыз, бірақ ештеңе етпейді деген сияқты. Енді ондай болса болады еді. Ондай жерлерде болады. Ондай жұмыс беретін компанияларда 1-2 жерден көруге болады. Сертификаттың не керегі бар? Сертификатың болған күшті айтасың, менің сертификатым программирование бойынша алдым деген сияқты. Қосымша абырой қосып тұрады. Мен өзім мысалға сертификат алатын болсам, сізге мысалы жұмысқа орналасу керек болатын болса, айтасыз, менің мысалға Free Code Camp-тің бүкіл сертификаттар бар дейтін болсаңыз, ана жұмысты соны айтқан адамыңыз соны не екен білетін болса, демек, о, дейді бірден. Себебі оның сертификатын алу үшін шынымен білу керек. Мысалға, IT университеттерді бітіріп, сіздің дипломыңыз болатын болса, ол сіздің дәл соны білетініңізді білдірмейді. Мен басқа жерде қалай екен білмеймін, бірақ именно Қазақстанда солай емес. Себебі диплом бар, бірақ ештеңе білмейтін, сондай немесе білімі өте мынадай ғана бір. Сондай программистерді өте сондай көп демесе де мен біраз жерден байқадым. Ал жаңағы сертификат, Free Code Camp-тің сертификатын алу үшін ол жай зат емес, өте көп тапсырма орындау керек. Бір сертификатын алу үшін шамамен 300 сағаттай уақыт кетеді екен. Сайтында дәл солай жазып қойған. Еще ол ағылшынша. Мен мысалы соны өтіп жатырмын. Бірінші деңгей, енді бас қиын емес, HTML, CSS-ті бастайсыз. Соңында дата визуализация, кибер қауіпсіздік, қауіпсіздік төңірегінде сондай ақпараттар бар. Сілтемен осы видеоның астына тастап кетемін. Соны өтіп қарасаңыздар болады. PHP 2019 ғасырдағы керек емес дейді, бұл рас па? 2019 керек емес дейді, бұл рас па деген рас емес. Себебі СНГ-де сайттардың 90% PHP-де жұмыс жасап тұр. Егер сіз бір жерге компанияға жұмысқа тұрғыңыз келетін болса, веб-программист ретінде, онда PHP-ді үйреніңіз. Себебі қазір PHP-ге вакансия өте көп. Python-ға қарағанда. Сосын ол әрине елге байланысты. Мысалы Қазақстанда PHP-ге вакансия көбірек, Python-ға аз. Мысалы Америкада болатын болса, ол жақта Ruby on Rails болуы мүмкін. Мысалы Ruby болуы мүмкін. Ruby разработчиктер, Node.js разработчиктер ол жақта көбірек керек деген секілді. Сондықтан сұранысқа қарай, ал егер сіз өзіңізге керек болатын болса, жай ғана өзіңіздің проектілеріңіз жасаңыз керек болатын болса, мысалға мен сияқты, онда әрине Python-ды үйреніңіздер онда. Маған Python ұнады, мен барлығына Python ұсынам. Керемет тіл өте. Так, JS, PHP программалау тілдерін шығаршы. Енді JavaScript бойынша шығарамын, бірақ енді PHP емес, Python-ды шығаруым мүмкін. Python-ды шығарамын егер сондай мүмкіндік болып жатса. Менің сұрағым бар еді, ноутбук алайын деп едім. Қандай ноутбук жақсы бағдарламалауға, жалпы жұмысқа және жады көп болу керек еді? Мына жерде мен жауап жаздым. Процессор минимум Core i3,
оперативті 8 гигабайт және міндет түрде SSD. Соның ішінде көбі ескере бермейтін ол SSD. SSD деген болады, HDD деген болады. HDD деген көлем үлкендеу және ауырлау болады. Және оның ішінде арнайы Winchester болады. Енді дөңгелек зат бір айналып тұрады. Простой тілмен айтады болсақ, қатты айналып тұрады. Ал жаңағы SSD-нің ішінде арнайы чип болады. Ол жер ол айналмайды, просто тұрады. Кәдімгі флешка сияқты, бірақ көлемі примерно осындай. Соны алыңыздар. Оның ең нашарының өзі HDD-ге қарағанда 3 есе жылдам. Мысалға мына Windows менде сода орнатылған, Linux-та сода орнатылып тұр. Жұмсақтай компьютерлерде де. Компьютерде де болса SSD қойылған, мен оны бір рет жұмсасақ көрдім, одан кейін ешқашан мен HDD-ге сондай Windows қоймайым, немесе операциялық жүйені орнатпаймын деген сондай шешімге келдім. Сондықтан міндетті түрде алыңыздар. Енді әргетсе бір екі есеме қымбат тұрады. Мысалға 240 гигабайттық SSD-ні AliExpress-тен алған өзінде мысалға 11.000-12.000 теңгеге алуға болады. Енді сулпактан алса бір 120 гигабайты 128 гигабайт 9.000 теңгедей. Мысалға Kingston-тікі нормально. Енді SSD-ден 1 терабайтты алып керек емес, себебі ақпаратты сақтау үшін SSD емес HDD-де сақтауға болады. Ал SSD-ні жай ғана операциялық жүйелерде орнатып қоюға, яғни жұмыс жасайтын осындай тек қана операциялық жүйені қоюға болады. Оған 240 мысалға жетеді. Мен мысалы мына компьютерімде 240 тұр. Сосын басқа компьютерлерде тағы 240 деген сияқты. Ол артығымен жетеді маған мысалы. Так, енді HTML арқылы сайт жасағанда әр парақшаны осылай жеке-жеке ашу керек па? Жеке-жеке ашып керек емес. Мынадай түсінік бар, статичный сайт, динамичный сайт деген. Мысалға қараңыздар. Менде мынадай сайт бар. Бұл динамичный. Мен мына жерде толықты оқу деген батырманы басам, сол кезде бір бет ашылады. Мына жерде міне мынадай контент тұр. Одан кейін оны жабамын да басқасын ашам. Сол кезде мына жерде жаңағы емес, басқасы тұрады. Бұл динамичный деп аталады. Ал енді статичный болатын болса, мен мынаның барлығын қолмен HTML страница арқылы қосып шығуым керек. Мысалға лендинг сайт болатын болса, ол статичныйға жатады. Ал егер админка арқылы сайтқа посттар салатын, тауарлар салатын, немесе бірдеңесін сондай салатын болса, онда ол динамичныйға жатады. Ондай сайтты жасау үшін сізге программалау тілін білу керек. PHP, Python, немесе Node.js. Node.js программалау тілі емес, программалық платформа JavaScript арқылы жұмыс жасайды. Немесе басқа кез келген сондай жасауға мүмкіндік беретін программалау тілдер. Мен өзім PHP мен Python мен істеймін. Енді Node.js-ті білемін әрине, бірақ онымен ондай сайт істемеймін. Онымен тек қана бэкенд жазамын. Қарапайым блокнотпен істеуге болады, Notepad жазбай. Иә, болады. Бірақ ол өте ыңғайсыз. Ол жерде түс жоқ, сақтау ыңғайсыз. Жалпы ол деген жай ғана текстті информацияны сақтауға арналған. Срочный түрде бүйтіп келдің, аштың, бүйтіп сақтадың, болды. Ал негізі былай код жазуға Notepad-тың өзі қатты ыңғайсыздау. Оның орнына мысалға мен өзім сайтты верст-қалағанда, мен тек қана видеода простой болғандықтан өте соны қолдандым, бірақ былай мен онымен программа істемеймін. Жай ғана текстовый файлдармен жұмыс жасау үшін мен оны орнатып қою мүмкін. Ал былай мен Sublime Text, VS Code немесе соңғы кезде WebStorm деген сияқты сондай программаларды қолданамын. Өз бетіңмен қанша уақытта үйренуге болады HTML CSS? Мен өзім оларды қанша уақытта үйренгенім есімде жоқ, бірақ кейбіреулер бірнеше күннің ішінде үйренеді. Кейбіреулер бір айда, кейбіреулер жарты жылда. Енді өзіңіздің қызығушылығыңызға байланысты. Мен мына жерде бір айға дейін базалық деңгейде деп жазып қойдым. Мен средний сол бір айдың ішінде, ну, бір айдың ішінде жетеді, артығымен жетеді негізі бір айдың іші базалық деңгейде үйренуге. HTML-дан кейін нені үйреніп бастау керек? HTML-дан кейін CSS-ті үйренесіз, одан кейін JavaScript. IT мамандығын немесе программист мамандығының қайсысын оқыған дұрыс? Қыз балаға қайсысы дұрыс болады? IT мамандығымен ол программист бір десе де болады. Бірақ кейбір нюанстар бар. Негізі компьютер жөндеумен айналысатындарды да IT мамандар деп атайды. Программистер де IT маман дейді. Мысалы мен IT маманын деп айтамын көп жерде. Кімсің десе мен программист деймін, не IT маман деймін. Қайсын айтсам да маған дұрыс. Егер сізге программист болу керек болатын болса, онда программалауды оқыңыз. Ал енді қыз балаға деген қайсы дұрыс болады, енді қайсы қызық соны істе. Мен білмеймін оны, оның неге қызығатынын. Сондықтан қыз бола ма, бала бола ма, ол қайсы қызық сонымен. Мына жерде жазып қойдым, веб бағдарламаш немесе Android разработчик деп.
оларда программистке жатады, не IT мамандығы. Екеуінің қайсысы болса да дұрыс, мысалы Android разработчик IT маман десе де, программист десе де дұрыс, веб бағдарламашымын десе де дұрыс болады ол. Сіз қайдан оқыдыңыз, бәрін қайдан үйрендіңіз дейді. Мен өзім уақыттың біраз бөлігінде YouTube-тан қарайым, немесе Google-ден қарайым, одан кейін соңғы кезде Udemy деген сайт бар. Сол кезде мысалға мен соңғы рет Vue.js және Node.js бойынша екі курс алдым. Мен қазір мысалы соны үйреніп жатырмын. Сондықтан сондай ресурстардан оқуды ұсынамын. Udemy деген сайт маған ұнады, сол жерден алыңыздар. Курстар өте арзан тұрады, бір $9 $10 дейін цена бар, сол жерден алып оқысаңыздар болады. Мен бесплатный деген қатты сондай бір жақсы дүние емес, осы сатып алған дұрыс. Так, сіз қай универде қандай мамандық оқыдыңыз? Мен өзім универде оқыған емеспін, соңғы рет бір мектеп бітіргесін просто колледжге тапсырып көрген, бейнеудегі бір бейнеудандағы бір колледжге, яғни өзім тұратын жердегі. Сол жерде түсе алмай қалдым, одан кейін ешірге тапсырған жоқ. Бірақ енді анау сұмдық нашар колледж, сол кезде түсе алмай қалған өте керемет болған. Себебі ол кезде оны ойластыратындай жағдай болған жоқ. Түсе алмай қалдым, керемет болған өте. Одан кейін әрине мен мамандықтарға тапсырып көрген жоқ. Бірақ енді басқа да мен программистердің деңгейін көрдім, жаңағы басқа универ оқып жатқан, немесе универ оқып кеткен, солардың жасағандарын деген сияқты. Олардың жасағандарын мен қазір 100% сенім айта аламын, мен қазір жасап бере аламын. Сондықтан алдағы уақытта тек қана мен Udemy сияқты жаңағыдай курстардан ғана оқимын. Енді ондай дипломдық мамандық дегенді мен қазір ойлап жүрген жоқ. Бірақ енді егер жақсы колледж, универ болатын болса, оқуларыңызға болады. Мен ешқандай ондай колледжді ұсына алмаймын, себебі мен таныстарым арасында IT саласы бойынша біраз атын атамай ақ қояйын, бір универлерде оқығандары бар, оқып кеткендері, оқып бітірейін деп жатқандар, бірақ енді керемет дегендер, керемет дейтіндей бір нәтиже көрген жоқпын. Сондықтан ешқандай универдің атын атай алмаймын. Осымен видеоны аяқтаймын. Егер сұрақтарыңыз болатын болса, осы видеоның астына жазып қалдырыңыздар. Келесі бір басқа да видеоларда жауап беретін боламын. Бүгінше осы, келесі кездескенше. Сондай аты қандай еді ананың? Ту, біраз уақыт болды қолданбағалы оны. Linux Mint. Мысалға, компьютер жөндеумен айналысатындар да жаңа білейін.